Қазақстандықтар тамызда шетел валютасын сатып алуға 192 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсады. Бұл ұлттық банктің дерегі. Ал қаржы нарығының өзге қатысушылары жыл соңына қарай теңге тағы әлсіреу мүмкін деп болжап отыр. Ел экономикасындағы өзге де жаңалықтар топтамасы Іскер Ньюс айдарында. Армысыздар, биылық базалық мөлшерлеме 16%-ке, инфляция 20%-ке дейін, ал доллардың бағамы жыл соңына дейін 490 теңгеге дейін өсуі мүмкін. Нарық қатысушылары осындай пікір білдірген. Мұны Central Securities-ке сілтеме жасап, ЛС агенттігі хабарлады. Мысалы, шикізат пен азық-түлік бағаларының жалпы әлемдік индексі 5 ай қатарынан төмендеп барады. Бұдан басқа көптеген мемлекет ақша несие саясатын қатаңдатып жатыр. Бұл олардың экономикалық өсуін баяулатады. Осыған байланысты инфляциялық қысым Қазақстанды да айналып өтпейді. Жыл соңына дейін теңгенің әлсіреуі әбден мүмкін, себебі федералды резервтік жүйе проценттік мөлшерлемелерінің агрессивті өсуі доллар активтерінің тартымдылығын арттырады, дейді сарапшылар. Қазіргі уақытта доллар индексі өзінің 20 жылдағы ең жоғары деңгейіне жетті. Бұл дамушы нарықтардан капиталдың кетуін ынталандырады. Оған Қазақстан да жатады. Бір жылдан кейін 1 доллардың бағамы 492 теңгені құрауы мүмкін, деп хабарлайды Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығы. Доллар демекші, қазақстандықтар тамызда шетел валютасын сатып алуға 192 миллиард теңгеден астам жұмсапты. Ұлттық банктің мәліметінше өткен айда айырбастау пункттері осындай көлемде шетел валютасын сатқан. Соның ішінде көбі доллар сатып алыпты. Америкалық валютаны алуға отандастарымыз 147 миллиард теңге жұмсаған. Еуроға 40 миллиард, юаньға 12 миллион теңгеден астам жұмсалыпты. Сонымен қатар тамызда айырбастау пункттерінде 4,4 миллиард теңгеге рубль сатып алыпты. Көршілдің азаматтары Қазақстанға ағылғанын ескерсек, осы айдың қорытындысы қандай болатыны қызық әрине. Ал өңірлер бойынша өткен айда ең көп америкалық валютаны Алматыда сатып алған. Онда айырбастау пункттері шамамен 62 миллиард теңгеге долларды өткізді. Рубль де Алматыда көптеп сатылған, ал Шымкентте 28 миллиард теңгеге, Маңғыстау облысында 8 миллиард теңгеден астам суммаға доллар алыныпты. Ал Шығыс Қазақстан облысы мен Абай облысында долларға сұраныс аз екен, онда азаматтар америкалық валюта алу үшін 1,3 миллиард теңге жұмсапты. Қазақстанда пәтер жалдау қанша тұрады деген сауал соңғы уақытта жиі қойылатын болып жүр. Елде бір бөлмелі пәтерді айлық жалдау құны қазір 100 мың теңгеден 500 мың теңгеге дейін жетеді. Осы орайда Крыша KZ жылжымайтын мүлік нарығындағы сұраныс пен ұсынысты саралап, бағаларды жазып шықты. Сонымен елордада бір бөлмелі пәтерді бір ай тұру құны 180 мың, Қостанайда 200 мың теңге, екі бөлмелі пәтерді жалдаудың орташа құны Ақтауда 140 мың теңгеден, Алматыда 150 мың теңгеге дейін жетеді. Шымкентте екі бөлмелі пәтерді 150 мың теңгеге, Астанада 250 мың теңгеге жалға алуға болады. Үш бөлмелі пәтерлерді жалға алудың орташа құны Шымкентте 160 мың теңгеден басталса, Алматыда 500 000 теңгеге дейін жетеді. Ал Астанада мұндай пәтерлерді бір айға 400 мың теңгеге жалға алуға болады. Ақтөбеде 350 мың теңге, Қостанай, Павлодар мен Оралда 300 мың теңгеге жалға беріледі. Өткен аптада әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы 0,1%-ке, ай басынан бері 0,5%-ке, жыл басынан бері 19,5%-ке өсті. Бірақ арасында арзандаған тауарларды бар. Бұл енді маусымдық құбылыс болуы мүмкін десе де, пияз 3,1%-ке, сәбіз 2,1%-ке, ал қант 1,8%-ке арзандады. Ал жұмыртқа бағасы керісінше 2,2%-ке қымбаттаған. Экономикалық жаңалықтар осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.